Şuda şulatkan jigitler. Kameraya çürüyor. Kameramın. Ben kama var. Yatıcı yabışız. O orvanı okamlar benim bana, yani benim bana kasındağı. Törüm zoldağı. Beş jigit bir-birmen tanısı mı? Eysen Adivay digen oldan baskası, birge ösken, birge okuğandılar. Sınıptaslar mı bulan? Sınıptaslar. Ana üçü sınıptas. Подстава жасап отыр. Еріктің демек есірткіге ешқандай қатысы жоқ қой? Жоқ. Бұдан не тауыпты? Курятиктен табылған нәрсе это автомат пен гашиш. Қанша грамм? 2 килограмм. Осы екі азаматтың есірткіге қатысы бар ма? Бар, қатыстары. Қандай көлемде, қандай мөлшерде? Тасымалдайды, сатады. Бинжо, Еконай, этот, Ботик. На балан вообще танмаймын бизнес. Кимди? Бесендими? Бесен деп тур ғой. Ербол, Ерік, Бақыт есірткіге қатысы бар ма бұл жігіттердің? Төртеуінің үстіндегі төртеуінікі бар, астындағы бесенінде вообще қатысы бар екен. Ақшасын орып келеді. Менің енем соның ақшасын алады. Қайнатам соның ақшасын алған машинасын айдайды. Шудың құдайы полиция. Көремізден Шу қаласының тұрғындары араша сұрайды. Айтуларынша, құқық қорғау қызметкерлері 5 жігітке заңсыз есірткі өсіріп, оны саудалады деп ауыр айып таққан. Алайда күдіктілердің ата-анасы мұның барлығын жалаға алады. Кімдікі рас, кімдікі жалған. Қайырлы кеш, эфирде көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Бауыржан, Кубовтың бастығы Димаш. Осылардың әрекеттері біздің осы жастарымыздың бәрі Пакистанмен жасасып, бәрі қамалар. Жазықсыз, жазықсыз. Соның құрбаны болған бұл менің балам, және менің балам қасындағы төрт жолдасы. Бұл көреміз ұжымының Шу тұрғындарымен кездесуінен үзінді. Базынасын айтқан топтың ішінен балаларымызға жалған айып тағып, түрмеге жаппақшы деп шырылдаған топқа көзіміз түсті. Анықтай келе Шудағы 5 бірдей отбасының асықтай ұлдары түрмеге қамалғанын түсіндік. Димас, Бауыржан, олар қазір келіп жек осы жерде өзінше бір өкімет бұластында бар. Айсыз әжеп қой дейтін қожа жоқ. Ойына келген деген істе бар. Бастарда анаша автомат дегенге таусылмайтын анаша дегенге таусылмайтын автомат. Қой балалардың бәрін жастарын соттап отыр. Бір түрмеге барса 90% осы шафқа. Бәрі осылардың осы, именно осылардың подставасында отырғанда. Алматыға келе салып ашынған ата-аналардың мәселесін майшаммен қарадық. Істің анық қанығына жетпекке тілшілеріміз қайта жолға шықты. Журналистік зерттеу жұмыстарын 5 жігіттің құрамындағы Асқар Малдыбаевтың шаңырағынан бастауды жөн көрдік. Сонда әділдік үшін бәріміз өліміз керек пе? Мен түсінбеймін вообще. Чуда адам баласы қалмады, көршіміздің де баласы қалмады. Бәрін осылай отырғызып жатыр. Мен уже білмеймін, чудан кету керек ау бізге, наверное. Өмір сүре алмайды уже балалар, ұл балалар вообще. Жайнагүл Малдыбаева шулық полицейлер шенін өсіру үшін жас жігіттерге жалған жала жабатынына сенімді. Ал асыраушыларынан айырылған ата-аналардың адвокатқа берер ақшасы жоқ. Бұлар өзі ұйымдасқан нелер. Өкімет үшін өкімет жасамаған бұлар. Бұлар басқа мына полицейлердің бәрін айта алмаймыз жаман деп. Бәрі жақсы жұмыс істейді. Бәрі жақсы. Именно осы міне осы панаркомания дейді. Панаркоманияда анаша мені ұстайды. Анаша мен ұстайды поставить деді. И оны алатты жаңағы УБОВ. УБОВ-қа қосып группа істейді бұлар. Сонда панаркоманияның жұмысы да жүреді. И УБОВ-тың да жұмысы жүреді. И бұлар атақ дәреженің бәрін осында алады өздерін. Құқық қорғаушылар жастарды анаша сатты деп арандатты ма? Айыбымыз жоқ деп ағынан жарылған жігіттердің ата-аналарына айтпаған қандай құпиялары бар? Көреміз. Сонымен көреміздің студиясына күдікті ретінде қамауда отырған Асқар Малдыбековтың ата-анасын шақырамыз. Саламатсыздар. Ассалаумалейкум. Иса аға, қалай, самансыз ба, жайғасыңыз? Таяуда ғана Шуда көрісіп едік. Қазір енді Алматыға аттелетіп келдіңіздер. Біз кездескеннен кейін ешқандай өзгеріс болған жоқ па? Өзгеріс болды, сот отменіледі бар. Не себепті? Білмедім оны. Жалпы қанша ұлыңыз, қанша қызыңыз бар? 4 бала, 1 қызым бар. 5 балам бар ғой. Асқар оның нешіншісі? Асқар 4-ші. Қайда жұмыс істейтін еді Асқар? Асқар жағы Қосқұдық орман шаруашылығында орманшы қорықшы болып істейді.
Орманшы болып істейді ғой. Орманша. Отбасы балашағасы бар ма? Бар, бар. Қанша баласы бар? 3 баласы бар. Келіншегі бар. Ба, келіншегі бар. Бұрын сонда балаңыз есірткі деген дүниеге жақын беді? Балам есірткі емес, сөз арақты темекіге тартпайды. Есірткі емес. Насыбайдат. Кәдімгі таза ғой балаңыз. Таза бала, таза. Оны 100% беремін. Онда таза болса не себепті қамауға қалды? Неге отыр? Мені бұл енді жағы жұмыс бабымен ұстаған ғой жағы адамдарды. Сіздің балаңыз біреулерді ұстаған ба? Иә. Орман шаруашылығында жүріп. Бірақ жерлерді. А, содан? Бұл 14-ші октябрь күні, 14-ші октябрь, таңғы сағат 7-де ұйықтап жатқан жерімізден үйімізге спецназ, кәдімгі спецназ, кәдімгі баса көктеп кіріп, бәрімізді, кәдімгі қолымызды қайырып тұрып, жарты сағаттар үйде ұстады. Сразу келді де, ненің астынан алды, машинаның астынан бір пакет осында. Не бар ішінде оның? Оның ішінде жаңағы анаша деді ғой өзі, шөп жасыл, ұнтақталған шөп алды, көрсетті бәрін, несін атпешкат, бәрін несін салды. И кабинадан нені алды? Тағы да бір бумал, кабинаны ашып, өздері ашып алды. Сонда ана пакет кімге тиесілі екен? Ол пакетті енді жаңағы Асқарға, Асқардікі дейді. Ал сіздің ойыңызша? Ал менің ойымша бұлар өздері әкетіп салды, өздері салып отыр ғой. Екі есірткі табылғаннан кейін Асқарды алып кете ме? Алып кетеді, аха. Содан бері Асқар қамауда? Содан бері Асқар қамауда. Егер бұл Асқардікі болмаса, өзіңіз айтқандай өздері қойып қойса, не себепті Асқарға айдың күн аманында полиция қызметкерлері жала жабуы мүмкін, шүйлігуі мүмкін? Ол енді бұл бұдан алдында жаңағы шу криминальный полицияның бастығы, бастығын жаңағы электроудышкамен браконьерство балық ұстап жатқан жерінен ұстаған, ұстап бұны істі сотқа жеткен, ол сотталып екі жыл условно алып кеткен бұл. Демек Асқарға өштігіп жүрген полиция қызметкерлері болуы мүмкін бе? Бәрі өшігі болуы мүмкін. Жақсы, қазір сол бір видеоны көріп алайықшы. Жұмыс барысында құзырлы органның заңсыз әрекетін байқап қалған ғой Асқар. Бір қаруды беріңіз, документін беріңіз. Болды, болды, аха, документ бәрін шын мәкет. Камераға түсіре бер. Камераға түсір бәрі. Жүйеңіз, Асқар. Қару бар ма? Мен алдында карабин жоқ. Номері 308. Содан осы жігітті ұстайды, одан кейін бұл жігіт 2 жылға қамауға отыра ма? Әлде условно алып сотталып, барлық шен дәрежесінен бәрінен айырылды. Бұны айырылды. Шу қаласына арнайы бардық. Күмәнді сұрақтарды сол бір Мейірбек Оңғарбаевқа қойған болатынбыз. Бұл іске сіздің қатысыңыз бар ма? Жақындары кек деп жатыр деп. Экранға жерсілейікші. Оған мен ешқандай қатысым жоқ. Жаңағы Асқар телевидение, жаңағы TikTok айтып отыр ғой. Миконың інісі Бауыржан якобы отомстил, месть, жоқ ондай емес. Біз Алла жолында жүрген адамбыз. Ондайға мен бара алмаймын. Ода мүлдем мен тазамын, абсолютно. Жоқ, оған қатысым жоқ мен. Іс әрекеттері осы ОБ-ында жүріп отыр. Мен де шақыртқан болатын допросқа. Мен бармаймын деп айтқан болатын. По-любому мен барсам, бұл менен көреді. Уже мен бармай жатып так көріп отыр. Мен абсолютно не фигурант в этом деле. И моей причастности нет тут. То, что касается Бауыржан? Бауыржан туысқан рас, 3 сотқа шын барды. Ол мен кешірген жоқ. 3 сотта мен алдым. Екеміз мешітте имам бар, найып имам бар. 4-еуміз татуласқан болатынбыз. Ол өз құнын сұрады. Шариғат бойынша сондай бар екен, құнын сұрады. Ол маған айтты, 4,5 миллион бер деді, мен сені кешіремін деді. Және мешітке бір круглый дата әкеп берді, сумбасын әкеп берді деді. Мен ол сумманды берген болатын. Ол мен кешірді. Екеміз мешітте бірге намаз оқып, құшақтасып шыққан болатынбыз. Мен бұл айтып отырам, бұл істе мен тазамын. А бұл енді қазір мені көріп отыр, менен көріп отыр қайтан. Вот типа кончаш там стилу за брата деп. Жоқ. Ол ақыр мен үстіме қайтан жазады, по всем TikTok-ам гуляет, то что я виновен. Ол ақыр жаздым, мен ақшамды қайтарсың. Болды, мен айтамын. Сол мен тазам. Ұлыңыз Мейірбектен ақша алып па еді? Жоқ. Мен қазір экранға 5 жігіттің суретін шығарайыншы. Құрметті сарапшылар, сіздер де мұқият қараңыздар. Ал міне Асқар Малдыбеков сіздің балаңыз. Мен балам. Ербол Ахметов, Ерік Қиябаев, Бақыт Сыдықов, Бейсен Әбдібекұлы. Мына Бейсен Әбдібекұлы. Осы 5 жігіт қазір тергеу изоляторында. 5 жігіт бір-бірімен таныс па? Енді мына артында Бейсен Әбдібекұлы деген ұлдан басқасы бірге өскен, бірге оқығандар.
Сыныптастар ма болады? Сыныптастар, аға. Үшеуі сыныптас. Дәрі осы, дәрі біздің үйде кішкентайынан ойнап өскен болар, бәрі жақын тұрады ғой. Негізі шуда адам таусылған, елдің бәрі соттап-соттап болғанда бұларда. Содан кейін осы ағаның жазықсыз баласын қамап отыр деп ойлаймын өз басым. Бұл енді сіздің субъективті ойыңыз. Субъективті пікірім. Күдікті еріктің туыстары қандай тың ақпаратпен бөліспек? Шағын жарнамадан кейін көреміз. Бесеудің хаты әділетсіздіктің құрбанына айналдық деп бес жігіттің ата-анасы көремізден араша сұрайды. Сөздеріне сенсек, полиция қызметкерлері жігіттердің қалтасына есірткі салып ауыр айып таққан. Арты-артынан ұсталған азаматтардың шындығы қандай? Олар жақындарынан не жасырып қалды? Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Күйеуі үшін араша сұрап келген келіншек Жансезім Пірімжанова студияда. Жансезім, қош келдіңіз. Қош. Ерікті көрмегеніңізге қанша уақыт болды? Мен қосымша қорғаушымын, көріп тұрамын. Соңғы рет осы ата-анасының, ұлдарының көрмегеніне қанша уақыт болды? Ұлдарын көрмегеніне қазан айында бір жыл болды. Бір жылдан бері изоляторда жатыр. Иә. Және сансыз жатыр деп санайсыз ба? Иә. Не себепті? Не себеп болғанда осылай подстава жасап отыр. Еріктің, демек, есірткіге ешқандай қатысы жоқ қой? Жоқ. Сюжеттен көрдік, әкесі де айтып қалды, бұрын соңында істі болыпты. Қандай баппен? Ожағын білмедім мен. Мен екеміз үйленбей тұрып болған, хулиганствамен болған, бірақ... Тұрмысқа шықпай тұрып білдіңіз бе істі болған? Білдім, білдім, иә. Бірақ нақтылап оны сұрамадым, өткен өмір болған соң. Қашан, қай күні және не себепті алып кетті күйеуіңізді? Оны білмедік. Содан осы іс болмай тұрып, бір ай бұрын жолдасым маған айтты, біз Астанаға көшсек қалай қарайсың деген сияқты. Аяғасынан. Мен сыбыстар естідім. Енді дос қой бұлар, айырылмайтын төртеуі дос. Бірге сыныптас. Біздің артымыздан подстава жасайын деп жүрген сияқты, мен сыбыстар естідім, кетсе қалай болады деген. Мен енді ата-енемнің пенсионер кісі болған соң, мен жолдасым айттым, мен енді елдің сыбысы шығар ол. Ата-енеміз қалай тастап кетемін мен? Подстава туралы біреу сыбырлай ма сонда? Подстава дегенде, осылай сендерді подстава жасамақшы деген сияқты біреулер айтқан бар. Бір-біріне істейді. Істейді ол жақта. Сонымен мен айттым, ата-енемді тастап кете алмаймыз деген сияқты, сол тақырып сол күйі жабылып кетті. Мен оған мән берген де жоқпын, өзіміздің тірлігімізбен жүрдік. 14-ші қазан күні сағат таңғы 7-те үйіміздің жаңағы заборын біреу тоқылдады, шықсам полиция қызметкерлері спецназбен қару-жарақпен үйді тінту туралы қаулын көрсетіп тұр. Енді үйдің иесі мен болмаған соң, мен атамды шақырттым, қайынатамды. Келіп үйді тінтеді, үйден ештеңе табылған жоқ. Сол бір уақытта фазанданы да тінтіп жатыр екен. Енді мен жолдасыма хабарласам, телефон өшіп тұр, не жағдай түсінбейміз. Бұлар үйді тінтігенде ештеңе таппайды, қораны тінтігенде ештеңе таппайды. Ең бірінші машинадан бастаймыз деп, атамның Мерс көлігі бар есік алдымызда тұрған, жаңағы базарға қатынайтын. Содан жаңа кинологтар бәрі бірге келді, үйден ештеңе таппады, содан машинаны қараймыз деп шықты. Жаңағы тергеуі ашы адам бәрі машинаны қарап шықты, таза деді. Ішінен мен енді шын айтам, есімде жоқ. Көп адам келді, ішінен бір адам жоқ, мен өзім қарап шығамын. Кинолог жіберді ғой олар, жаңа итті жіберді ғой кинолог. Ит таппады. Ит таппады, чисто деп айтты, сөйтіп еді, бір адам шығып, жоқ, мен өзім қолмен қараймын деп. Енді мұндай жағдай басымыздан бірінші рет болған соң, мен оған мән бермедім. Енді қай жағын қарап үлгерерін білмей отырмын, енді қарап отыр олар. Мен уже машинаның көліктің алдынан келгенше ана адам бүйтіп где-то 3 грамдай нені алып шығып тұр. Сонымен айтам, аға, бұл дұрыс емес қой, өйткені ит оны табу керек, исін сезу керек. Қазір ғана ит сол жерді қарап кетті. Сол адаммен бірге бардыңдар ма сіздер, өзіміз емдеген кезде? Кіммен? Ол адам артында тұр ғой, жаңағы видеоға түсіріп тұрсыздар ғой сіздер. Мен түсірген жоқпын, біз неге бөлек бір екінші үйге ғой бұл. Мен түсірген жоқпын. Ол адам артын қараймын дегенше мен машина көліктің алдында тұрдым. Жөнсіз өзі алып келіп салып қойды деп ойлайсыз ба? Солай ойлаймын. Жоқ, дұрыс қой сіңілім, да енді ақтап жатсың ғой жолдасыңды, азаматың. Бірақ енді қаншалықты маңызды болды сол адамдарға сенің күйеуіңді солай подставить еткенге деп ойлайсың. Группа жасау керек болып тұр ғой бұларға. Сонымен бұл енді Ерік Қиябаевтың тарихы. Келесі жігіт Бақыт Сыдықов. Толығырақ танысу үшін экранға зер салайықшы.
Кылмыска катысы бар деген күдүккө 13 жылдан бери машинист болуп жумуш деген Сыдыков бакытта илинген. Onu тергөөгө себеп болгон издөө кезинде күртөйсүнүн калтасынан табылган 2 грамм эсиртки унтагы. Жакындарынын сөзүнө сенсек 2 грамм эсирткини бакыт тутунуу үчүн алган. Десе де тинтүүгө келген тергөөчүлөр онун өзүн далил ретинде алып, анаша сатуу менен айналышуу мүмкүн деген чечим чыгарган. Как так можно дедим? Сендер дедим, бунун шапканы сүйрөтү барма дедим. Бунун шапкан жеринен устадыңдарма? Жок, бунун шапкан жеринен сендер видеого түшүрүп алдыңдарма? Көрсөтүңдөрчү маган дедимчи. Көрсөтүңдөр, мен дегенде как дополнительный защитамын, мен анасымын, мен де көрүү керекмин го? Мен наслепую калай баламды жибере салам ондай жергечи? Калай мен аны пәленбай жолго камата салат экемчи? Ақмақ емес шығармыз біздерші. Сөйтіп ем, это доводы, оның бәрі сотта шешіледі деді ше. Мені так объяснили, что это доводы, это наше предположение деді. Как так можно предполагать? Сонда бұлар қалай ондай предположениемен жазады? Сонда көрінгенге предположение жазып, көрінгенде отырғызып, көрінгенге сөйтіп жазып, жібере бере ме не сонда? Ендеше студияға Бақыт Сыдықовтың анасы Үбайда ханым шақырамыз. Амансыз ба? Шайгасыңыз келіңіз. Үбайда ханым, мына екі отбасының жақындары айтып отыр, ұлдарын 14-ші қазан тұтқындап алып кеткен. Ал сіздің бақытты қашан алып кетті? Менің бақытымды 3 февральда мен базарда болдым, мне сын позвонил, айтты, что үстіп, это самое не это Бауыржан, сонын жаңағы сотрудники келіп отыр деп ше. Я сразу это таксиге отырдым да үйге келдім. Үйге келсем, олар воротаның сыртында тұр екен. Жанага этот Даняр, следователь, вот, они представились, показали все свои документы, что они үйге келді обысқа. Вот, только что меня ждали, потому что я хозяйка дома. Содан? Вот, содан кейін үйге кірдік, с улицы сразу лично этот, жана обыс сделали, у него или слева, или справа кармана, жана это сигареты шығарып, жана неге қойды, соткан талды, жана неге машинаның үстіне қойды, а потом начали полностью его проверять, ничего у него не было, но в пачке нашли маленький там 2 грамма деп айтты. Қандай мақсатта есірткі қалтасында жүр, өзі қолдана ма? Ол өзі, знаете, вот мен өзім қолдана ма, қолданбай ма, мен оны вообще өзім никогда сезгенде емесмін. При мне такого не было. Үйдің ішінен шығып сақтаса үйінде, ол қылмыстық сет. Сосын өзінің грамның дозасы бар. Яғни 6 грамнан артық болса, уголовное дело болу керек болған негізі. Неге 2 грамм? Оны алып кетіп қалған. Вот мен соны сіздерге түсіндіріп айтқым келді. Енді 2 граммнан бөлек тағы да табылған ба? Басқа іштеке табылған жоқ. Я хочу вам одно сказать, то что вот как будто вот они четвером там кто-то там затеял, кто-то там жер берді, кто-то фазенду открыл, четвертому надо было жаңағы бесенді алады, жаңағы шофер, это не керек болды, жұмысшы керек болды. А потом в оконцовке они как будто четвером посидели и подумали, а ну-ка давайте Бақытты шақырайық, типа такого. Вот у них такой сценарий написано в обвинительном акте. Сон как будто жана Бақытты шақырады, потому что Бақыттың үйде аты бар екен. Аты бар екен рас. Бізде ел қатар мысалы бірдеке жасағымыз келеді ғой. Мен сол жыл бірінші жылы мен сол мал ұстап өзім күйім кредит алған. Кредитке мен дәлелдеп отыр олар. Мен дәлелдеп отыр. Қандай да баған дәлелдеп. Сол менің балам аты бар екен. Сол мен аты болғаннан кейін жана мен баламды шақырып алады екен. И сол мен там написано так конкретно, что как будто менің балам косил. Вот, сонан кейін жаңа кому-то там передавал, тот тому, и тот... Жақсы, сіз бұларға сенбейсіз ғой? Мен сенбеймін өзім. Үшінші күдікті Ербол Ахметовтың жақындары не дейді? Баласы үшін анасы қандай құрбандыққа барған? Шағын жарнамадан соң көреміз. Шудағы контрабандаға балаларымыздың қатысы жоқ. Көремізден көмек сұраған ата-аналар ұлдарының есірткі саудасымен айналыспағанына кәміл сенеді. Дегенмен істің аққарасын ажарту үшін көреміз тілшілері журналистік зерттеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде күдіктілерге байланысты тың деректер анықталды. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Келесі жігіт Ербол Ахметов. Толығырақ танысу үшін экранға жерсілейікші. Бұл 2015 жылы түсірілген бейне материалда Ербол Ахметовтың шарасыз хәлін көруге болады. Сол оқиға араға 8 жыл салып қайталанып жатыр дейді Шу қаласының тұрғындары.
Топтук кылмышка Бинжо лакабаты менен таанымал Ерболдун да катысы бар деген күдүккө илинген. Айта кетүү керек, Ербол осыган дейин 3 мәрте исти болуп, жазасын өтөп чыккан. 2009 жылы 188 баптын 1, 2, 3 тармактары боюнча 7 жылга бас бостандыгынан айырылган. 2015 жылы 296 бап 4-чү бөлүгү менен 4 жыл 6 айга сотталды. В 2015 году произошло дело. Вот опять те же самые сотрудники, опять так же, только еще добавили наркотики, добавили, потом вот этот героин добавили ему в карман 2 грамма. И вот только после этого его мама уже как бы, как ну, любого сына жалко же будет. Так ни за что, один раз отсидел 19 лет, да, только освободился, его опять берут эти же самые сотрудники, подставляют. И тогда она уже начала за сына бороться, получается. Вот именно в этом деле. В этом деле она доказала, что он был невиновен, что там нарушения были со стороны сотрудников. Когда его вот одного сотрудника даже привлекли за то, что он в избиении, доказали, что он избивал Ахметова. На него уголовное дело заявили, он наказание свое понес. Потом вот только как она сам поджог обстроила, тогда уже генеральная прокуратура взяла свое это дело к себе на осмотрение и на изучение. Тогда после того, как они изучили, получается, за это время уже 2 суда. Первая инстанция суд прошел, ему срок дали, вторая инстанция апелляционный суд тоже прошел, и тоже срок ему дали, получается. И только вот они дали протест на эти 2 суда, генеральную прокуратуру. Ну, получается, мама уже умерла у него. Сол жылы баласы үшін әділдік іздеп шар құрған Ерболдың анасы Майра Рысманова олыма жала жабылды деп шарасыздықтан Астана қаласының бас прокуратурасы ғимаратының алдында өзін өзі өртеп жіберген болатын. Туыстарының сөзінше Бинжо бұл кезде де жаланың құрбаны болған. Оған дәлел ретінде Ербол мынадай аудио жазбаны ұсынған. Ербол кім ба? Нұржан, мен саған айттым ғой, иншалла дедім бар ғой, мен саған сөз беремін, валлахи. Маған даннан артық ештеңке керек жоқ, ел басымыз аман болсын. А так мен саған конкретно айтам бар ғой, бүткіл қанша әңгімем бар, бәрі записта. Иншалла аждатетші, күтші мені, иншалла сен күтші мені. Мен саған клянусь аллахтан бар ғой, мен саған марқұм анамның ақ сүтімен ант етемін. Маған даннан артық түк керек жоқ. Е, Нұржан емес, менімен жолығасың ба? Жоқ, маған Нұржанның өзінің қолына лично беру керек. Нені? Сұрап жүрген ақшасын. Айтшы, отырғызтайды ол мен қорқам, тима, ренжімеңізші, брат, а? Сіздің бастығыңыз сәл, мен қорқам болдым, ол мен отырғызтайды, қатыстай етер. Ол деме, мен сұрап білмеймін ғой, мен деген ақша сұрап отырсын деп. Жоқ. Сіздің қасыңызда отыр ғой, просто кешіріңізші мен, а? Пожалуйста, бірақ оған айтыңызшы. Мен де шында да ақшам болмай жатыр, қыс болып жатыр, мен жетім балам, әке шешем жоқ, кешіріңіздерші, пожалуйста. Не үшін бүйтіп маған давление создавать ете бересіздер, пожалуйста, кешіріңіздерші. Кешірім сұраймын, менде ақша жоқ, түсініңіздерші. Шекпейм мен болды жаман шөпті, кешіріңіздерші. Студияға Ерболдың жары Зейнегүл Мұсабаеваны шақырамыз. Зейнегүл, қош келдіңіз. Саламат. Қанша бала шағаларыңыз бар? У нас общих детей нету. У меня только от первого брака есть 3 детей. Сейчас 2 осталось. Ерболдың қамауда жатқанына 1 жыл болды ма? Аха, 1 жыл болды уже. Қашан тұрмысқа шығып едіңіз? Біз вообще неке, занды некеге осы түрмеге жатқаннан кейін сояқта істедік занды некені. А так біз 3 жыл гражданский брак. Азаматтық некеде болдыңыз? Иә, азаматтық некеде. Ерболды қай күні, қай айда ұстап алып кетті? Ербола задержали 14 октября 2022 года. Его задержали в селе Моюнкум. Это 100 километров от Чу. Угу. Он туда поехал, чтобы работать. Ну, по работе. В Ахпахай. Угу. В охрану устроиться. В охрану устроиться, да. Тінту барысында есірткі тауып па Ерболдан? При личном досмотре ничего не нашли. Қайдан тапқан екен? Параллельно в этот же день делали обыск в доме его матери. Ол шуда? Ага. Шудан? Этот дом принадлежит его сестре, сестренке. Угу. В этот, получается, параллельно делают. Ахметова задерживает моего мужа, задерживает в 7 утра. Угу. Уже задерживают его. И только в 10 часов утра того же времени только вот делают обыск в доме, получается.
Marhum bolgan anasının üyinde. Иә, иә. Содан не тауыпты? Содан курятникте табылган нәрсе это автомат пен гашиш. Канча грамм? Так, 2 килограмм. 2 килограмм? Ага. Және қару бар ма? Иә, қару. Этот автомат, он вышел с МВД города Тарас, департамента. Мы видео предоставили, что, как по их утверждению, что он его взял с январских событий, незаконно, не установленном месте, поэтому автомату расследования не провели до сих пор. Бұны полиция айтып отыр, иә? Да, да, да. Ол қару, қаралы қаңтар кезінде жоғалған қару деп тұр ма? Иә. Сол қаруды, когда они раскопали, получается, в курятнике, он был новый. Новые палатки, в новом скотче завернутый. Сам автомат тоже новый был. Ал екі келі гашиши? А его, получается, в другом угле, ну, в другом углу вместе сарая. Сіз Ерболмен сол үйде тұратын ба едіңіздер? Жоқ, жоқ. Біз басқа үйде тұратымыз. Қайда? Шуда тұратын ба едіңіздер? Я шуда, тоқа. Басқа адресте тұрмыз. Қазір табылған заттар Ерболдық емес дегенге сенесіз бе? Иә, сенеміз, конечно. Күмәніңіз қандай сонда? Күмәніміз, потому что человек, который отсидел уже, так его уже поставляли с оружием, с наркотиками, как они его представляют, что он такой, как говорится... Қайталамайды ғой деп ойлайсың ғой енді. Аха. Зачем ему? Да, да, да. Қалай үйінде ұстайды? Бірақ енді оның жаңағы жігіт қой енді, жаңа кешім сұратқан. Оның анасының үйінде неге осы заттар табылды деп ойлайсың? Потому что в этом доме никого не было, никто не проживал в этом доме. Қарындасы да тұрмайтын ба еді? Жоқ, жоқ, қарындасы да күйеуімен тұр. Аха, басқа жерде. Демек, сонда құзырлы орган үйге кіріп, тауық қораны ашып, барлығын көміп жасырып кетуі мүмкін бе сіздің ойыңызша? Конечно, потому что ол қора общий доступное место. Бәрі адам кіріп шығады. Ал жалпы күйеуіңіз есірткіге құмар ма еді? Он употреблял для себя. Он независимый, но в обществе как сидит, он употреблял. Сіз соны білдіңіз ғой? Да. Жұмысқа шығара алдыңдар. Да, да. Жалпы сіздің күйеуіңіз бинжо, иә? Иә, иә. Мен оны жік танимын. Өйткені Ахан деген досым бар, мен Чудың баласы, оны Чудың бойында деген әнді айтатын. Сол Аханмен постоянно связьға шығып таныстырған бинжомен негізі. Ербол, ол 2015 жылы ұсталғанын менің клипімде бағана айтып жатырмын ғой. Сол жігіт екен. Аға, мен неге қалтама сала бересіздер? Иә, иә. Сол кезде наркотик салып жатқан жерін мен баяғыда бейнебаянға қосқансыз. Бейнебаянға қосқанмын. Негізі Ерболды бір емес, бірнеше рет тастап кеткен. Ол жақта анаша шегу қалыпты жағдай. Ол жақ просто бұл жерде балалардың арасында бұларды ОПГ сияқты жіберіп отыр да, кек деген бар екен да ол жақта. Өздері жеке мемлек ойларына келген істейді. Полный беспредел ғой негізі шуда. Жақсы. Сіз енді мына Ерік, өзге де Асқар жігіттерді танисыз ба? Иә, иә, танимын. Бұрын сонда араласқансыздар, иә? Бір дастарханда отырдыңыздар. Осылардың барлығы жазықсыз деп санайсыз ғой сіз. Мына баланы вообще танымаймын. Бейсен деген азаматты танисыздар ма? Бейсена, я знаю, я его видела один раз, видела. Это когда летом 2022 года мой муж сооружал летник на речке. И он был как сварщиком, он два дня приходил, вот этот навес сделал. Өзінің қызметін ұсынды, иә? Да, да. Енді бір қызығы, Асқар, Ербол, Ерік, Бақыт, біз баяғыдан араласқан бауыр достар. Иә. Бейсенмен толығырақ танысу үшін сюжет бар, экранға жер салайықшы. Бейсен Әбдібекұлы, есірткі саудалады деп айып тағылған бес жігіттің біреуі. Анасының айтуынша, әкесінен ерте айырылған Бейсен жоқшылықтың зардабын татып өскен. Балам анаша тұрмақ, арақты да аузына татып алмайтын деген Қалымкүл апа ұлының кінәсіз екеніне шүбәсіз сенеді. Жаңа адвокаттың айтысына қарағанда Бейсен мойнына іліп жіберу керек қой бәрін. Мен солай түсіндім. Бірақ та сотқа барып баламмен құшақтап, содан кейін анашым, сенің көз жасыңа тұрмайды, сенің көз жасыңа тұрмайды, бұлар қан ағызам мен бұлардың дегенде айттым, балам кекшіл болма, 65-ке келген шешеңмен жаман көйлек киіп бәрін кешіріп жүр. Кешірімді бол, жаным, бала шағаңа тиіп кетпесін дедім. Бәріне де айттым, айналайын балаларым, бәріңді аман есен шығыңдар, бәрін бетінен сүйдім. Өйткені мен жалғыз баламын, жаңағы айтпақшы, мен өліп қалсам деп отыр. Өлтіріп қалсам, мен кімге қараймын, кім мені көмеді қыздар. Сол бар әңгімем. Бейсен үйінің жалғыз ұлы, отбасының асыраушысы. Тұйық мінезді жігіттің жақын араласатын достары да жоқ екен. Ал есірткі саудасына қатысы бар болуы мүмкін деген жігіттермен Бейсенді тек жұмыс байланыстырған көрінеді.
Всем простой он такой, всем доверчивый, доверяет всегда так-то. Когда он поехал где-то 11 октября на фазенду и торопился еще утром. Говорит, я быстро там закончу, говорит, приеду, потом сюда дальше на работу выйду, на погрузку выходил же он. Я туда выйду. Торопился он и уехал рано утром, где-то 12 октября уехал он. И потом нам где-то в 14 нам уже утром приехали, начали обыск все делать, вот это все начали делать. И его заранее уже забрали оттуда, с фазенды, уже туда полицию отвезли же его. А потом начали здесь у нас обыск делать. А потом, когда Бесенов увидел, он говорит, я не виновен, начал плакать там. Это типа групповой хотели всех сделать, его тоже. А так он простой вообще такой, такого у него нету. Әділдік іздеп, бесінші жігіттің анасы да студияға келген. Бесеннің анасы Қалымкүл апаны шақырамыз. Апа, қалай, амансыз ба? Жайғасып алыңыз, келіңіз. Қай күні келді құзырлы орган? Қай күні ұстап алып кетті? 14-ші қазан ба? Мына Екенай алған күні. Сол фазендадан екеуін бірге алып кетті ғой. Екенай деген кім ол? Ерік па? Ерік па, Ерік. Иә, осы кісінің қоласында. Сіздің ұлыңыз Еріктің қызметкері ме? Иә, сол да жаңағы жұмыс істеді ғой, объемный жұмыс. Сварка менен. Ерік пен Бесенді бір күні бір жерден алып кеткен бе? Иә, иә. Енді Бесеннен бір нәрсе табылып па? Сүтінен, киімінен? Жоқ, келіп жаңағы иттен келіп, түн көріп, сандыққа дейін төктерім, ақша іздеді ме білмеймін. Таразың жігіттері келіп видеомен түсірді. Сонда мен айттым, жігіттер, егер осындай әділетсіздік болса, мен тура өртеніп өлем дедім. Өшір, өшір деді. Сонан кейін жаңағы бір коридорчикнандай қыстың күні ғой өртенген. Коридорчик бітіп жұқалап жасап қойған соны да сындырып кетті ғой балалар. Үйден ештеңе табылмады. Түк жоқ. Мынандай иттен кіргенде мынандай кілемнің астынан жаңағы мынандай темекінің қабын тапты. Ішінде ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Жақсы, енді қандай желеумен онда тергеу изоляторында отыр? Қандай дәлел? Жаным енді. Содан кейін бізді чудың несі екі күннен кейін ба, бір күннен кейін ба апарып жаңа чудың милициясына апарып машинамен. Сіздер енді жағдайларыңыз жоқ қой, яққа бара алмайсыздар деп жаңа объяснительный алды. Шынымен балам жағдай жоқ. Жуас, жағдай жоқ болғаннан кейін де подставить етуі мүмкін. Бұлардың подставить еткен делада былай жазылып тұр. Ербол, Ахметов Ербол, ең бірінші руководитель. Жоқ, балам, мен айтайыншы, мына балаларды шы, мына балаларды үш қайнаса сорпасы қосылмайды, танымайды бесен. Қазір енді экранға бес жігіттің суретін беріңіздерші, құрметті редакторлар, Еріктің келіншегі айтып берсін. Сонымен бұл топты басқаратын Ербол Ахметов дейді ме? Иә, тіс бойынша Ербол Ахметов руководитель, ол келіп, Малдыбекқа келіп, жаңағы несін, полномочиясын пайдаланып, жаңағы не алады. Жер алады, ол жер алып келіп, екеу ақылдасып, ішінен Ерікті таңдап алады екен жаңағы. Полициялардың айтуы бойынша, Ерікті таңдап алып, Ерікті қандай іске таңдап алады? Жаңағы... Өсіруге ме? Жоқ, дайындауға. Сен Ерікке келіп айтады, сен біз саған орын береміз, жер береміз, сен фазанда соғыс ойықтан. Ерік сонда, сонда ойықтан бар фазанда соғады екен. Ерік сояқтан фазанда соғады, ол жаңағы Бесенді жұмыс шығып алады Ерік, ол дайындайды, Еріктің айтқаны бойынша. Негізі ол құрылысшы, біз фазанда соғып атыр. Сөйтіп Бақытты, бұлар бәрі дайындап біткеннен Бақытты атпен шақырады екен, аты бар жаңа, іске қосып тұр ол атты. Ат шақырады, Бақыт мешоктың бәрін атқа салып, сонымен тасиды екен. Бізде Бесеннің анасына жолдаған хаты бар екен. Иә, редакторларға тапсырыпсыз. Кешеге барғанда, осы алдында барғанда. Иә, қазір енді экранға шығарайықшы. Бесеннің хаты. Мен 14-ші қазан күні құрылыс жасап жүрген жерімнен ұстады. Мен қарапайым жұмысшымын. Мені ұстап қамаған Бауыржан. Менің бұл ұйымдасқан қылмыстық топқа еш қатысым жоқ. Мені Бауыржан ивесте азаптап, ұрып, соғып, скотчтап басыма пакет кигізіп азаптайды. Сол ұйымдасқан тобы бәріне кінәлі. Жала жауып қамады. Көмектесіңіздерші маған. Апа, ұлыңыздың есірткіге қатысы жоқ екеніне сенімдісіз ғой? Сенімдімін жаным. Өзі бұрын соңды қолданып беді, байқамадыңыз ба? Оны білмеймін жаным, темекі тартады енді. Насыбай атама деді, насыбай атады дедім. Енді білмеймін, мен сатпайды. Даже мына бір кісі адвокат айтты ғой, мына жерде деді, Бесен ақша да алған жоқ, ештеме де жоқ, босқа күйіп баратыр деді, 10 жыл береді деді. Жазықсы жала арқалады дегендер әккі қылмыскерлер болуы мүмкін бе? Балаларын ақтауға келген бес отбасының құпиясын кім әшкере еткісі келді? Шағын жарнамадан соң көреміз.
Түрмеге тоғытылған 5 жігіттің жазығы бар ма? Балалары үшін бәйек қаққан шу тұрғындарының арызына үніле бергенімізде редакциямызға жағыс тұтарлық хат келіп жетті. Автор 5 жігіттің қылмыстық іске қатысы барын айтып, дәлелдерін де ұсынды. Сонымен Малдыбаевтардың бұрынғы келіні қандай құпияны әшкере етпек? Оның айтқандары шындыққа жанаса ма? Көреміз. Таяқтың екі ұшы бар. Не 5 бірдей азаматтың ата-анасы студияға келіп отыр. Біз енді Шу қаласына арнайы барған кезде осы отбасылармен етене жақын таныстық, сөйлестік. Және осы мәселені экранға жолдаған болатынбыз. Өздеріңіз көрген шығарсыздар. Иә? Сол көреміз елмен бірге шығарылымнан соң редакциямызға хат келіп түсті. Ол хатты қазір мен сіздерге көрсетейін. Иса мырза, сіз қараңызшы, экранға жер салайық. Мен Бибишева Нарина Секеновна, мына кісі Малдыбеков Исан Үстайұлының экс-келінімін. Ең үлкен ұлының бұрынғы заңды некеде болған және де қазіргі сәтте заңды түрде ажырасқан. Заңды некеден 4 баласы бар келінімін. Малдыбеков Жандар Исаевичтен. Мен ол отбасымен 9 жыл бірге өмір сүрдім және бұл адамдар өтірікті сусындатып айтады. Мен детектормен отырып шындықты айтуға дайынмын. Мына жалып жасап отырған отбасылардың барлығы анашаға тікелей қатысы бар. Өтірік аферистенбесін. Қаласаңыздар мен бірінші детектормен эксклюзивті видео түсіруге рұқсат беремін. Олар 40 өтірігін айтсын, сосын менің айтқаныммен салыстырасыздар. Әке-шешелері бәледей білетін айналысатын. Мама, анау үй, Жандар екеуміздің, Жандардың жаңағы бізге деген, бізге деген анау-мынау деген үй, иә? Мына кірдім қазір, терезесінің ішінен ашылатынын білемін мен. Сырттан ашылатын, то есть. Кірдім де мен. В общем, мынандай зрелище ғой, но нені жандар не мынақта прям анаша шығарған зауыт сияқты ғой, бәрі қалдырып кеткен. Вообще кімнен не үшін тығылып жүр, түсінбедім мен вообще. Мынау кім мынау? Мынау кім? Нарина. Иса аға, келініңіз ба, Нарина деген? Мына келінім аға. Таныдыңыз ба? Мен айтайыншы. Қазір мен сұрап алайыншы. Бұл емес. Біздің бағдарламаны көрген, сізді танып қалған, сіз сұхбат бердіңіз ғой. Содан кейін біздің нөмірге осындай хабар келді. Біздің өзіміздің төбе шашымыз тік тұрды. Кімге сенейік? Сізге ме, ата сақалыңыз аузыңызда, немесе келінге сенейік пе? Келінімен ажырасып кетті ғой. Біз енді Наринамен байланыс орнаттық, әлгі нөмірге хабарластық. Егер рас болса, бізге сұхбат беріңіз деп. Бізге сұхбат берген. Экранға жер салайықшы. Олардың отбасылары менің жаңағы бывший күйеуім, бұрынғы күйеуім да, экс күйеуім өмір бақи анашамен айналысады. Басында ол айналысқанда ол шеккен жоқ, то есть сатқан жоқ, шекті. Басым ауырады деп шегетін постоянно. Кейіннен уже анашамен айналыса бастады. Әке-шешесі спокойно біледі, шешесі батасын беріп, балам абайлап жүр, жаным күнім, Аллаһ тағалам өзі сақтасын деп шығарып салады. Әкесі мысалға алдыңғы жылы машинасы бар еді. Volkswagen Passat, оны Астанадан анашаға сатып, айырбастап әкеп берді. Әкесі соны айдап жүрді. Мысалға, мен әкесіне постоянно айтатын, оларға, папа ұрсаш дейтін баланды, білмеймін, қойдыртсаш, ұр деп айтатын. Мен, ой, мен тыңдамайды ғой, мен тыңдамайды ғой дейді де қояды. Қабылдамайтын әке, ол нәрсесін, заттар құптамайтын әке, ол қабылдамайтын никогда. Машинасын өртеп жібереді, мынада бойда алады есікті алып. Керек емес сенің ондай тіршілігің деп. А мамасы болса рахаттанып, квартира Алматыда тұрады отдельно, всю жизнь отдельно живет. Мамасы рахаттанып, сол квартирасын төлейді, соның келесі комнатасында жасап атады, заготовкасын жасап атады. Она знает спокойно, жүреді сол үйде, потому что біледі, қазір ақша алып келеді баласы. Сіз Алматыда тұрасыз ба? Иә, мен жұмыс істеймін. Кезінде қайда жұмыс істейсіз? Кондитерскіде. Бүгін сіз Шуда тұрасыз? Мен Шуда тұрамын. Бұл кісі денсаулығына байланысты Алматыда тұрады. Жоқ, бөлек тұрғанда бұл кісі бірге келген, екеміз бір, мен денсаулығым шарамағаннан кейін маған жер ауыстыр деді врачтар. Сосын келдік екеміз бірге балаларменен жаңағы аэропортта істейтін баламен. Шудан Алматыға жер ауыстырдыңыздар ма? Иә, мен мынау погодан ауыстыр деді. Иә, сол жақта мен өйткені отырған орында талып қалатынмын, сондай бір денсаулығым өте болмай кетті. Сосын жер аударып көріңіз деп врач айтқаннан кейін жолдасым екеміз балалардың қолына келдік. Мына жерде аэропортта менің үлкен Жандардан кейінгі ұлым істейді, Асқардан үлкені. Соның қолына келдік, бірге тұрдық. Қазір Жандар қайда? Наринаның бұрынғы күйеуі. Осының несімен жаңағы мынандай арыз бергеннен кейін қашып жүр. Иә, полициялардан. Өйткені Нарин айтты ғой, мен отырғызамын оны. Осы үйіме қосып, баламды. Неге, егер кінәсіз болса, неге қашады? Ой, кінәсіз енді Асқарда отыр ғой, өзің жалаңшы. Жоқ, кінәсіз. Ұлдарыңыз кінәсіз ғой, Жандар. Иә, кінәсіз. Иә, ол неге қашады, кімнен қашады? Енді мынау айтып отырған нәрсемен заниматься. Жоқ, қашқанда қашып жүрген жоқ ондай бір. Просто, иә, адресін айтпаймыз да Наринаға. Наринаға айтпайсыздар. Иә. Бірақ өздеріңіз біледі. Иә. Полиция біледі адресін. Егер мен айтайын енді.
Bunu biz jasırın izdeyip atkan nersin jandardı. Nege polisiya izdeyip atkan? Astanada suudun balları jumıs isteydi, stroykada. Osı nede saat taŋ erten olarda spetsnazbın jağı balları baskan koy bari. Jağı jatkandardı. Jumıs isteyip atkan suudun balların. Ey bärinin basından ustap köterip bärin sen jandarsın ba, sen jandarsın ba, sen jandarsın ba dep. Ha, jandardı izdeyip jür mü? Jandardı izdeyip jür ekan. Sodan soğurdan jandar Asqardan ülken ba? Asqardan ülken, eŋ ülken ba? Eŋ ülken. Jandar Asqar Одан кейін Жандар, Айдар, Асқар, Азамат. Төртін қатарынан ең үлкені қыз. 83 жас. Жандар мен Асқардың жағдайы белгілі. Екі жігіт. Олар қайда? Ауылда жұмыс істейді. Олар кішкентай ма? Жоқ, 89 жылғы ғой кішім. Ең кіші 89. Сонымен енді қараңыз. Көге. Менің сөзім емес. Өзіңіздің келініңіздің сөзіңіз сөзі. Иә, келінді. Мен осы видео туралы айта салайын шын. Әкесі біледі, шешесі біледі. Шешесі жатқан бір бөлмеде ар жағында дайындайды дейді. Өтірік пе рас па? Дұрыс өтірік. Соншалықты неге экс келініңіз сіздерге өш? Оны өзінен сұрап білейікші. Нарина Бибішева келген екен студияға. Ау. Нарина, саламатсыз ба? Саламатсыз. Жандар, Асқар деген азаматтар танисыз ғой? Иә. Осы екі азаматтың есірткіге қатысы бар ма? Бар, қатыстары. Қандай көлемде, қандай мөлшерде? Тасымалдайды, сатады. Өздері қолдана ма? Өздері жандар қолданады, Асқар вообще мүлдем қолданбайды. Ешқашан қолданған емес. Өзіңіз көрмедіңіз? Оны білем, ол есірттер семейге де шекпейді ол. Мына жігіттер танисыз ба? Ербол, Ерік, Бақыт, Бейсен деген. Малдыбеков, Асқар. Танимын. Этот Бинжо, Еконай, этот Ботик. На баланы вообще танымаймын. Кімді? Бейсенді ме? Бейсен деп тұр ғой. Ербол, Ерік, Бақыт, есірткіге қатысы бар ма бұл жігіттердің? Төртеуінің, үстіндегі төртеуінікі бар, астындағы бейсенді вообще білмеймін. Оны қайдан біліп отырсыз? Мен сол үйде өмір сүрдім ғой. Қай үйде? Малдыбеков Асқардың үйінде. Мен жаңа ауылдағы үйде ма, қалада бірге тұрдық ғой. Үйде тұрдық қой, бірге 9 жыл ғой осылармен бірге үйде тұрдым. А неге Малдыбеков Асқардың үйі? Менің үйім шығар. Неге бүйтіп айтасың сен? Асқардың үйі. Жоқ, сіз өз көзіңізбен көрдіңіз. Басынан бастап мен сіздерін требовать еттім. Мені детектор жиға отырғызып барып, мені шығарыңыздар дедім. Маған керек емес ештеңе дедім. Иә, дискуссия құрып, мыналарға жоқ, мен бүйттім, жоқ, сен сөйткен жоқсың деп отырмаймын дедім мен. Анашасын орып келеді. Менің енем соның ақшасын алады. Қайнатам соның ақшасын алған машинасын айдайды. Оскардың бірінші тойын соның ақшасына жасайды. Бәрі түгел жасалынып жатыр, бәрі түгел істелініп жатыр. Ал сендер айтасыңдар, қорқады деп жаңағы кім? Еконай әйел сенбет? Айтасыңдар, бұлар қорқады екен де, подставить етеді деп. Бірақ анашаның дәл ортасынан барып фазенді алады екен де, они боятся бірағында да? Әй, чудың бәрі анаша ғой, чудың бәрі жан жағы анаша ғой, мен қайғынан аламын. Нарина, сіз енеңізбен бір үйде тұрдыңыз ғой? Тұрдым. Сұхбатта айттыңыз, бір бөлмеде енем жатты, бір бөлмеде балалар дайындады деп, рас па ол? Қарасуда болған, иә. Қай қарасу? Осы Алматыдағы ма? Алматыдағы қарасу дегенде магазиннің артындағы үйде снимать етіп тұрғанбыз сол жерде. Андай времянка. Бір комнатасында жандар ішінде бит етіп жатады, ішінде ол жақта несі бар, ситасы бар, ситасын алып келеді де, андай анашаны бит етеді. Біз білмейтін нәрсе. Ал қалай сататын еді? Сатады килограммда, весылары бар, жаңағы мен түсірген бір үй видеоны көрсеттіңіздер ма? Иә, иә, көрсетті. Аха, сол үйде нені шкафтың ішінде негізі весы тұр, сол весыда всегда пакеттер бар, кәдімгі как положено, оның бәрі түгел. Тек детекторы қазір әкеп мына ортаға. Қанша жылдан бері осы кәсіпте жүр? Бірінші кезінде жандар ұсталынды, ол өзінің заты емес, вообще бөлек біреудің затымен ұсталынды да. Отырып келді. Содан басталды бұны үйде, отбасыда деген андай бір жексұрын бір адам болады ғой. Бәрі жек көретін, бір сол үшін малын бәрін мүлкін сатып, сатып алды ғой оны. Соттатқызбай. Бүкіл малын бәрін сатып жіберді. Сөйтті де жандарды сатып алдық. Енді одан кейін уақыт өтті, уже күніге постоянно жандар сүмелек, сен наркоман, міне енемнің сөзі. Мына кісін көзінше айтып отырмын ғой, сүмелек, сен наркомансың деп ертең кешкен сөйтіп ұрса беретін. Одан кейін барып ол бала уже сата бастады. Мен жылайтын бота қашан қоясың бұны депші. Құдайдан қорқамын мен, иә. Қор, Құдайдан. Сосын жарайды, қазір тыңдап алайықшы. Қандай жақсы көресіз, білемін ғой мен. Сосын? Мен айтатын, бота қашан қоясың депші. Бота деген кім ол? Күйеуіме бота деп айтады. Еркелетіп айтасыз, иә? Пожалуйста, қойшы депші. Ол айтатын, 1-2 жылдан кейін сол наркоманмен 9 жыл жағдайымды жөндеп алайық, сосын қоямын дейтін.
Bir iki yıl kettı. Sonmen ol jağday jöndelim. Ажырасууга себеп осы болду ма? Ажырасууга себеп күнүмен түнүмен урсамыз, ол кетет, анаша сатыга кетет. Үйдө береке жок, неменеге ажыраспайбыз? Күнүнө канча табат нет? Күнүнө ма? Күнүнө деген билмейм мен, акча алып келип атады го. Мен лично битип акчасын ыстап, эч качан акчасын ыстаган эмесмин жандар. Бай турдуңуздар ма жалпы? Кийинен, я, биринчи кезде фазендада кур сүт менен нан жеп отурган күнүм болгон мына кишилердин үйүндө мен. Одан кийин канча жылдан кийин жагдайыңыз жаксарды? 1-2 жылдан кийин жана түрмөгө салынып калды го. Иә, содан кийин, я. Жагдайыбыз жаман болуп калды го, содан кийин уже мажбурленип уже барды да сата баштады. Содан кийин уже жагдай жаксара баштады. Бул кишилер менен биз энди Шуу калаасында итене жакын таанышканбыз. Проблемасын айткандан кийин бир багдарлама арнауга туура келди. Жана арнауга турарлык өзөктүү такырып бул эсирткі. Я, осы бағдарламаны көрген, білген, бақылап отырған жастарға, жастардың құлағына алтын сырға. Және егер сіздердің ұлдарыңыз жазықсыз болса, біз барынша ақпаратпен қолдаймыз. Ал егер қылмысқа қатысы бар болса, ол енді жауаптан шындығын айту керек. Міне, енді біз осы тұрғыда Жамбыл облысы полиция департаментінің бастығының орынбасарынан сұхбат алдық. Бес жігіттің тағдыры не болмақ? Экранға зер салайықшы. Қазіргі таңда қылмыстық іс сотта қарастырылды. Бесеуіне де тағылып отырған айып бір ме? Бесеуіне де тағылған айып бір. Бесеуіне де тағылып отырған айып. Бұған дейін осындай бір қылмысқа қатысы болған ба олар? Бұл тұлғалардың арасында бір тұлға Ахметов Ербол бұрын сотты болған. Яғни тура осындай қылмыс бойынша есірткі заттарды заңсыз сақтау және сату бойынша 297-ші бап. Көреміз, Шудағы бестіктің мәселесін қараусыз қалдырмайды. Қылмыстық істің ақ-қарасын анықтауды Ішкі істер министрлігінің назарына ұсынамыз. Біздің мақсат біреуді даттау емес, жазықсыздарды жақтау. Ал қылмыскерлер жауаптан жалтармауға тиіс. Сіздермен болған Көреміз мен Руслан Өтепбай, ағайын, өте абай болыңыздар.